студияға келген қонақтар. Жасұлан Өмірәлиев, Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілі, Кемелбек Ойшыбаев, ұлттық медиа қауымдастығының төрағасы, Жанарбек Әшімжанов, Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты және Әселім Әбілдінова, журналист әріптесіміз. Әріптестер, мереке құтты болсын. Құрбан айт мерекесі де құтты болсын. Барлық ниет тілектеріміз қабыл болсын. Бүгін енді қазақ журналистикасының аяқ алысы, жүрек қағысы қалай, міне сол жайлы әңгімелесек дейміз. Біз үшін үнемі бір ғана меже оқырмандарымыздың, қоғамның пікірі, соларға халыққа жеткізіп жатқан ақпараттың сапасы, оның шұғыл жеткізілуі, оның тазалығы. Әуелі қала көшелерінен түсірілген блицті берейік. Барлық ашық түрде жарияланады, журналистерде ондай шеттеулік жоқ деп ойлаймын. Халық қазір көбісі заңгер емес, мына заң саласынан халыққа көп түсіндіру жұмыстары жүргізілсе, әлеуметтік сала, экономика, соның барлығы осы халыққа керек деп ойлаймын. Журналистер мұнай саласы бойынша көптеген былықтарды ашып жатыр, бірақ та әлі журналистерге сөз еркіндігі берген жоқ. Басқа мемлекеттермен салыстырғанда иә байқалады. Әлеуметтік нелерді насихаттау керек, сосын елде болып жатқан нәрселердің бәрін білу керек біз деп ойлаймын. Спорт саласында, экономика саласында осы журналистердің сауаттылығы жетпейді. Футбол көріп отырған кезде де байқалады. Көп адам заңды білмейді. Заң білмеген соң көптеген мошенничество, басқа да бір келеңсіз жағдайлар орын алады. Журналистер заң саласын қайта дәріптеп, адамдарға көбірек ақпарат беру керек деп ойлаймын. Мысалы, біздің елде журналистерге зерттелетін заттар көп, сұрақтар да көп, соны журналистер соны дұрыстап, сол кәдімгідей өз қолдарын алып, соны зерттесе. Қоғам пікірі мінекей осындай, заман талабына біз саймыз ба, қоғамның үдесінен шығып жатырмыз ба? Бірінші сұрағым Кемелбек Мырза, өзіңізге ұлттық арнаға жетекшілік еттіңіз, вице-министр де болдыңыз, сіздің пікіріңізді білсек алдымен. Менің ойымша негізінде Қазақстанда қазіргі тұрғыда ақпарат құралдары жеткілікті болғаннан кейін әлеуметтік желілерде мысалға ақпарат құралдары болып саналады заң бойынша. Сондықтан жалпы ақпараттың таралымына менің ойымша көп сұрақ жоқ деп ойлаймын. Себебі деген жаңағы кейбір арналар кешке жаңалықтарға дайындап беріп жатса, ол ақпарат күндіз әлеуметтік желіде, интернет желілерде тарап үлгереді. Сондықтан менің ойымша жедел тарау бойынша көп сұрақ жоқ, бірақ кәсіби деңгейі материалдардың, аналитиканың деңгейі, сол жағынан менің ойымша сұрақтар бар деп ойлаймын, бірақ ол тұрғыда менің ойымша жылдан жылға жалпы Қазақстан журналистикасының деңгейі де, жалпы аналитиканың деңгейі де артып келе жатыр деп ойлаймын. Екінші момент, бізде деген түрлі-түрлі сұрақтар бар осы өзіміздің саламыздың. Мысалға жедел ақпаратты мемлекеттік органдардан алу, әлде сол жаңа басқа да мекемелерден, жеке мекемелерден де жедел ақпарат алу, сол жағына кішкене қиындық бар. Заңның ішінде жаңағы үш күнде беру керек, осынша уақытта беру керек деп қанша жазса да, өкінішке орай біздің әріптестеріміз уақытында мәліметтерді алып үлгермейді. Сондықтан соған да қатысты, оған қатысы да жоқ, жалған ақпараттар тарату проблемасы бар. Ол да бір үлкен проблема, әсіресе жаңа әлеуметтік желіде тарап дамыған сайын жалған ақпараттың таралуы көбейіп келе жатыр. Оған жаңағы қазіргі тұрғыда мемлекеттің тарапынан да, жалпы жаңағы журналистік ұйымдардың тарапынан да бір шешім табылған жоқ. Ол енді ол әлемдік проблема. Үшінші, енді жалпы жаңағы кәсіби деңгейіміз аналитика жағынан менің ойымша жаңағы блиц интервьюда айтып жатыр ғой, жаңағы спорт тарапынан болсын, экономика тарапынан болсын жаңағы кәсіби тереңдігі может жетіспейтін шығар деп. Ол жағынан да енді қаншалықты әр сала өздерінің мамандығына журналистер терең үйретуге, жаңа түсіндіруге әрекеттер жасағанымен, бірақ журналистердің ол жағынан жаңағы кәсіби маман сияқты терең білу жағынан сұрақтар болуы мүмкін. Бірақ енді спортқа қатысты менің ойымша журналистердің деңгейі жаман емес, бірақ экономика саласы болсын, жаңағы мысалы мұнай саласы болсын, сол жақтарынан кішкене менің ойымша арттыру керек деп ойлаймын. Бірақ жалпы Қазақстан бойынша ақпарат тарау, халыққа ақпарат жеткізу жағынан, жетуі жағынан менің ойымша қазіргі тұрғыда сұрақ жоқ.
Аяқ алысы жаман емес. 19 маусымда мәжілісте су жаңа масс медиа туралы заң қаралды. Жалпы жаңа құжат мемлекет басшысының тапсырмасынан кейін қолға алынғанын айта кетейік. Қыркүйек айынан бері мүдделі мемлекеттік органдар біздің жағдайда ақпарат министрлігі қоғамдық ұйымдар мен журналистердің қатысуымен талқылаулар болғаны рас. Жыл басында заңның жобасы ашық нормативтік құжаттар порталына талқылауға шығарылды. Жұмыс тобы құрылып, оған қателеспесем 97 адам кірді. Я жұмыстобының жетекшісі ортамызда тұр, Жанарбек, өзіңізге сөз кезегін ұсынам. Қайырлы кеш, құрметті әріптестер, тыңдармандар, ең әуелі баршамызға мына құрбан айт құтты болсын. Өздеріңізге мәлім, жақында масс-медиа туралы заңды біз жұмысқа қабыл алдық. Жұмыс тобы құрылды. Оған бүкіл қоғамның өкілдері, мемлекеттік органның өкілдері, депутаттар екібастан ниет білдірген салалардың барлық тараптар қамтылды. 97 адамнан құрылған жұмыс тобы басталды, біз екі жұмыс тобын өткіздік. Енді қазір жазда біздің бүкіл әріптестер елге шығады, елдің ортасында болады, күзде келеді, күзде бұл біз қарқынды жұмыстар жүргіземіз. Алғашқы екі жұмыс тобының өзі өте үлкен сұрақтарға, сауалдарға, әрбір нормаларға келіп түскен салыстырмалы кестелердегі өзгерістерге масс-медиа туралы заңның жетілдіруіне қоғамның да, мемлекеттік органдардың да, жалпы журналистер қауымының да мүдделі екенін көрсетті. Расында заман ағымына салай қоғам жаңғырып жатыр, заман жаңғырып жатыр, демократиялық талап тілектер бар осы орайда. Бізге масс-медиа туралы заңның осы қоғам талабына сай құжатты керек екені анық. Бірінші кезекте біздің журналистердің жұмыс істеуіне мүмкіндік беретін заң қажет. Әрине жаңа біздің Кемелбек Бақтығұлы әріптесіміз айтып өтті. Жалпы ақпараттық кеңістікте журналистердің қазір толық ақпарат таратуға, қоғамға ақпарат беруде ешқандай мәселе жоқ. Жаңа білетсіз опроста айтып жатыр көшелерде сұраған кісілерде ашықтық жағын қамтамасыз ету. Қазір әлеуметтік желіде болсын, телеарналар болсын, газет журналдар, интернет басылымдардың барлығында осы қоғамдағы күнгей теріскейдің бәрі айтылып жатыр. Журналистердің енді белгілі деңгейде мемлекеттік органдармен арасындағы жұмысында реттеу ол қажет ететін біраз уақыттан бері көтеріліп келе жатқан мәселе. Бұл мәселе жалпы біздің келіп түскен масс-медиа туралы заң жобасында да бар. Журналист депутаттардың да өзінің ұсыныс тілектері бар. Күзде бүкіл әріптестер барлық жеке-жеке бұтарлап ұсыныстарын беретін болады. Енді біз өзіміздің тарапынан жалпы ұсынып отырған мәселелер тілдік қолданысқа байланысты. Енді естеріңізде 2009 жылы сол кезеңдердегі ұсынылған министрдің кезінде қоғамда мынау тілдік байланысқа байланысты 50-50 болатын. Енді біздер оны 40-та 60, 30-та 70-ке осылай ұсынылып, ол да нормаға енгізіліп, қазір жұмыс тобына қарауына берілді. Соң мына сырттан енгізіліп жатқан, енді елімізде көптеген шетелдік ақпарат құралдары жұмыс жасап жатыр ғой, оның ішіндегі ретрансляция мәселесі, дубляж мәселесі, мемлекеттік тілді қолдау бағытында көптеген тиімді нормалар бар. Рейтинг мәселесі ше? Рейтинг мәселесінде қатысты норма бар, бұны біз әлі талқылауымыз керек. Жаңа сіз өз сөзіңізді айтып өттіңіз, жаңа мына масс-медиа туралы заңды қоғамда біраз талқылау болды деп, әлі де талқылау қажет ететін тұстар бар. Күздің күні бүкіл барлық тарапты осы рейтингке байланысты, өйткені біздің журналистердің ғана тарапынан емес, жалпы осы бақ қызметкерлерінің ғана тарапынан емес, қоғамда да рейтинг мәселесінің әділетсіз жасалатын туралы мәселе бар. Жекелеген компаниялардың бизнес айналып кеткен мәселе бар. Осыны заңмен реттелу керек, бұл норма қарастырылған. Бірақ талқылауды қажет етеді. Күзде біздер бүкіл тараптарды, госорғандарыңыз бар, қоғам бар, журналистер бар, барлық бір стөлдің басына жинау керек. Бір стөлдің басына талқылаймыз бұл мәселеге, ораламыз. Мына жерде астын сызып тұрып айтатын нәрсе бар. 1994 жылы қабылданған, 1999 жылы қабылданған бақ туралы заң емес, бұған түзету емес, бұл мүлде басқа заң ғой, иә, масс-медиа. Осы жерде Жасұлан Өмірәлиев, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілі тұр. Жасұлан мырза, неге жалпылама масс-медиа деп алдыңыз? Бұған не кірет, көрермендер біліп отырсын? Иә, дұрыс айтасыз. Бұны Кемелбек аға да басында дұрыс айтты. Қазіргі таңда осы бақ туралы заңға кәсіби бақтармен бірге интернет ресурстар кіреді мысалы. Бірақ әлем тәжірибесін қарасақ, бұрыннан бастап әлемде осы масс-медиа деген термин қалыптастырылған және ол бар. Сол үшін біз осы біздің заңнамамызда да осы терминологияны қолданысқа алу үшін осы заңды масс-медиа деп жаздық, өйткені оның ішіне мысалы
бақтар кірет, басылымдар кірет, интернет ресурстар кірет, мысалы. Информациондық агенттіктер кірет. Сол үшін бұл масс-медиа деген сөз, бұның бәрін қалыптастырады деп ойлаймыз. Өйткені осы масс-медиа заңға тағы да мына телерадио хабар тарату мәселелерді кірген, бродкастинг деген. Сол үшін бұның бәрі масс-медиа деп айтуға болады. Енді тағы бір өте маңызды мәселе журналистер мен әлеуметтік желі дамыған сайын біз блогерлердің тіпті халыққа таратып жатқан ақпаратын журналистер таратып жатыр ма, блогерлер таратып жатыр ма деп ара жігін ажыратпай келеміз. Сондықтан мына масс-медиа заңының аясында ең бір өзекті мәселенің бірі блогер мен журналистің ара жігін ажырату. Осы мәселе мақсат бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Бұл әрине біздің повесткамызда бірінші сұрақтардың бірі болды. Есіңізде болса, күзде де біз бұның алдында ұсыныспен шыққамыз. Осы масс-медиа заңына блогерлердің мәртебесін қосу туралы. Бірақ жұмыс тобына талқылағаннан кейін, саламен талқылағаннан кейін біз оны алып тастадық. Мүлдем қазіргі таңда сіз білетіндей мына депутаттардың инициативасымен онлайн платформа және онлайн жарнама заңы бар. Сол жерде блогерлердің мәселесі көтеріледі. Сонда осы қадаммен біз масс-медиа туралы заңды тек қана кәсібилік журналистерге арналған, бақтарға арналған жеке заң, салалық заң деп саналады енді. Ал блогерлер мәселесі, интернет жарнама мәселесі оның бәрі басқа заңда қарастырылады. Өйткені журналист болу үшін сенде бір кәсібилік тәжірибе болу керек, дұрыс қой, мәртебе болу керек. Түсінікті. Енді мен келесі сұрағымды осында тұрған әріптесім Әселім Әбілдиноваға қойғым келіп отыр. Әселім кезінде парламент журналисі ретінде маған сұрақ қоюшы еді. Парламенттің дәлізінде ұстап алып. Бүгін енді сіздің кезегіңіз, жауап беріңіз. Өмір кезек деп. Иә, өмір кезек деп. Иә, ақпарат мерзімінің ескіруіне байланысты сұрақ қойғым келіп отыр. Журналистер 3 жыл емес, 1 жыл деп ұсынып отыр екен. Және өзіңіздің көңіліңізден шықпай тұрған, әлі де талқылау қажет дейтін қай тұсы бар масс-медиа заңында? Заң жобасында. Иә, рахмет сұрағыңызға. Дұрыс айтасыз. Жалпы бұл масс-медиа туралы заң жобасы журналистер қауымдастығы көптен күткен заң болатын. Өйткені ескі заңда көп келіспейтін тұстар көп қой, енді шектеулер көп, кедергілер көп дегендей. 3 жылдың өзі көп деп санаймыз. Өйткені жаңа бір жыл деп ұсынғаны сол себепті жаңағы мысалы қандай да бір жаңа журналистің бұрынғы бір қандай да бір істі болып жатқан жағдайда ғой, істі болып жатқан жағдайда 3 жыл бұрынғы жаңағы жасаған қателіктері, заң бұзушылықтарын алып шығып қазір қайттан сотқа келіп іске тарту ғой, соны 1 жыл қылған дұрыс деп есептейміз. Өйткені 3 жылдың өзі көп. Және бұл жерде мен бір келіспейтін тұсым ерекше жағдайлар деп айтып отырмыз ғой, төтенше жағдай, ерекше жағдайларда жаңағы ақпарат тарату мәселесі өте жылдам болу керек. Себебі жаңа айттық қой біз жаңағы, енді мен түсініп отырмын ғой, құзырлы орган жаңағы қарулы күштер, ішкі істер министрлігі, әскери саланың қойып отырғаны ғой, бір бірінен келісіп алып бірақ ақпарат беру керек деген. Бірақ қандай да бір төтенше жағдайда ол отырып алып ана жақтан ақпарат алғанша, келісім алғанша, бөлім басшысын тауып департаментке барып, вице министрге барып, министрге жеткенше фейк тарап үлгереді. Міне сосын бұл бізге не болады, ақпараттық қауіп төнеді. Сосын жаңағы бақ нақты ресми ақиқаты бар ақпаратты таратқанша фейк тарайды. Өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желі керемет жұмыс істейді. Сондықтан да біз бұл мәселеде жылдам тез ақпарат беру қажет деп ойлаймыз. Бұл неге? Бірінші мәселе баспасөз хатшысының кәсібилігі керек. Ол мысалы орман өртеніп жатыр ма, жүр ма, министрдің жанында өрттің ортасында жүр ма, міне тікелей қазір телеграм бар, әлеуметтік желі дамып тұр. Жылдам ақпарат беру керек. Профессионализм, да. Бұл графиканы қазір режиссерларымыз экранға беріп жатыр, көрерменге де түсінікті болсын. Бұл заң жобасының 26-шы бабы ерекше жағдайларда редакция тапсырмасын орындау. 4-ші тармақ журналистер редакцияның тапсырмаларын ерекше жағдайларда орындау кезінде, тапсырмаларды орындау кезінде оларға бекітілген лауазымды адамдардың нұсқауларын сақтайды. Яғни олардың нұсқауларынсыз ақпарат таратуға болмайды. Бұқаралық ақпарат құралдарында жариялау алдында лауазымды адамдармен ақпараттық хабарламалар келісілу керек деген талап. Сіз соған қарсымыз. Қарсымыз. Қауымдастық ол талапты алып тастау керек деп есептейді. Алып тастап едік қой біз оны. Алып тастадық дейді министрлік өкілі. Жалпы жауап берсем бола ма осы? Сіз өте дұрыс айтасыз. Жалпы мына мемлекет пен қоғам арасындағы серіктестікке осы журналистер, мемлекет осы белсенді түрде бірге жұмыс істеу керек. Сол үшін бізде мына мысалы ақпарат және қоғамдық даму министрлігі бұл жерде жүйелі қадамдарды алады да. Мысалы масс-медиа заңы
ол тек қана бір адам. Өйткені бұл жерде біз журналистің мәртебесін көтереміз, оның құқықтары мен бостандық кепілдіктерін береміз, сөз бостандығын кепілдіктерін. Бұлдың қасында, мына мен айтқандай, онлайн платформа және интернет жарнама мәселесі көтеріледі. Оның ішінде де фейк ақпарат мәселесі көтеріледі. Сіз айтып отқан мысалы. И бұған қоса, сіз айтқан жаңағы министрліктер, орган, акиматтар проактивті болып жедел ақпаратты беру үшін бізде үшінші заң бар, ол ақпаратқа қол жеткізу заң деген, ол да күзде мәжіліске кіруі жоспарланып отыр. Сол кезде біз үш заңмен кіргенде, оның бәрі қабылданғанда біз көп нәрсені шеше аламыз. Өйткені ол жерде көп мәселелер қарастырылған. Рахмет. Депутаттар арасында масс-медиа заңын қатаң сынға алып жатқандар да бар. Мәселен, Ринат Зайытов бұл заң журналистерді үкіметке жығып беру үшін жазылған деп күмән тудырып отыр. Ол үшін бұл заң. Әсіресе пресс-карта үлкен бір новеллаға айналып кеткенін біз енді ол жұмыс тобына өз басым кірмесем де осы пресс-карта жайлы журналистердің айтып жүргенін жиі естиім. Ол не мәселе? Жаңа енді бұл қоғамда алдында енді бұл заң 2 жылдай талқыланды. Бұл әріптестер, талқылаған азаматтар да қазір жұмыс тобына кірді. Жалпы пресс-карта дейтін, енді біз осы күндерді айтып келдік қой. Депутат ретінде қанша сауал жолдап жатырмыз журналистердің әлеуметтік жағдайына қатысты. Олар белгілі бір бағдарламалар үйге қол жеткізу, басқа да жаңа әріптесім айтып отқан журналистің мәртебесіне қатысты дейтін. Осыған қатысты ұсынылып отқан норма. Бұл енді Ринат әріптесіндікімен талқылап жатпайын, бірақ енді біздің ең алғаш осы заң жобасы мәжіліске кірген кезде біз бірінші үлкен бұның презентациясын жасадық, дөңгелек үстел өткіздік. Сол дөңгелек үстелде үлкен барлық айтылатын мәселелер айтылды. Әріптестердің тарап, депутаттар да айтты, журналистер де айтты, қоғам өкілдері де ашық сында болды әрине. Соның ішіндегі осы пресс-картқа байланысты. Біз бұған қатысты, біз күзде қайттан осы нормаға, жеке нормаға байланысты, біз қайттан жинақталып, қайттан талқылау жасаймыз. Бүйірде әлі де шикі тұстар бар деген әңгімелер бар. Біз толыққан деп заңмен жұмыс істеп жатқаннан кейін, енді жұмыс тобының бір ғана нормаға байланысты үлкен жиын өткіземіз. Бүйірде пысықтайтын нәрселер көп. Бүйірде жаңа әріптестердің жұмыс тобында енді біздің мемлекеттік бақтың өкілдері, жекеменшік бақтың өкілдері де бар ғой. Сол жекеменшік бақты бүйірдегі күдік күмән әріптестердің тарапынан белгілі әлеуметтік бір статус тек қана мемлекеттік бақта істейтін журналистерге қана беріле ме? Қалған мынау тәуелсіз ақпарат құралдарында, жартылай мемлекеттік ақпарат құралдарында, жеке блогерлерді, жеке журналистерге, өз бетімен жұмыс істеп жатқан интернет дизайнерлардың қызметкерлеріне бұл заң жүрмейді дейтін нәрселер, бұл күдік күмән орынды. Біз бұны талқылап, бұл бір шешімге келеміз ғой деп ойлаймын. Ал әзірше Бақытжан Базарбек, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутатының пікірін берейік. Цитата, режиссерлар беріңіздер экранға. Мен кеше мына заң жобасын қатты сынға алдым. Себебі көп шикілік бар. Министрліктің өкілі сөз арасында демократия, сөз бостандығы деп әшекелеуге тырысады. Іс жүзінде заң жобасы бұған сәйкес емес. Біріншіден, баспасөз картасын беретін комиссия мүшелері шенеуніктер. Кімге береді, кімге бермейді, өздері шешеді. Егер комиссия құрамының жартысы бақ өкілдері болса, комиссияға сенетін едім. Ал комиссия ақпарат министрлігі басқа да министрліктің шенеуніктерінен тұрады. Оған қалай сенуге болады? Журналистің билікті сынауға құқығы бар. Мысалы, Абай облысындағы өртте қызмет жасамаған шенеунікті журналист қалай сынамайды? Сынайды, бірақ ертең ол баспасөз картасын ала ала ма? Жасыл Амырза, сіздің айтар уәжіңіз. Иә, бұл жерде мен айтатыным бар. Пресс-картаны біз 9 ай, 10 ай бойы талқыладық саламен бірге. Енді біріншіден пресс-карта, баспасөз картасы ол ешқандай шектеуді көздемейді. Бұл тек қана қосымша тетік ретінде қарастырылады. Өйткені бізде мына құқықтық актілер туралы заң бойынша әрбір шектеу ол заңда жазылу керек. Бірақ қосымша тетік, кешіріңіз, кім үшін? Журналист үшін? Журналистер үшін. Жоқ, журналистер үшін. Өйткені журналистер үшін баспасөз картасын алса, мысалы, аккредитациясыз кіріп, жедел кіріп жұмысын атқара береді. Мысалы, ал баспасөз картасын алғысы келмесе, аккредитациямен қазіргі таңда сияқты өз ретінде аккредитация алып, кіріп жұмыс істей алады. Мемлекет органдары оны ешқандай шектей алмайды. Демек, пресс-картаның беретін жеңілдіктері бар ғой? Иә, әрине. Енді біріншіден осы соның кәсібилік жұмысы туралы қарастырсақ, ол осы аккредитацияны өту. Енді комиссия. Комиссияны айтайын, оны да айтайын. Бұның алдында біз яшынменде заң жобасына жаздық министрлік жанындағы комиссия деп. Оны жұмыс тобын талқыладық, сосын оны алып тастадық. Қазіргі таңда заң жобасын жазылып тұр. Тек қана комиссия деп жазылып тұр. Баспасөз картаны комиссия беріледі деп. Бұны біз не үшін жаздық? Ертең заңды қабылданғаннан кейін
нормативтік құқықты актілерді жасаймыз, оны да талқаймыз. И сол кезде біз осы комиссияның құрамына кім кіретінін сол кезде талқаймыз. Біздің жоспарымыз бойынша осы комиссияға толық қазір заң жобасында жоқ ол. Тек қана комиссия деп қана келіп отыр. Бұл депутаттардың өзінің ұсынысы бар, күзде біз осыны салыстырмалы кестеге орналастырады. Бұны кәдімгі нақты заңмен бекітуіміз керек. Бұл жерде нақты қандай өкілдер болады? 70% қоғам өкілдері дегенде, журналистің өздері дегендей жаңағы. Иә, түсінікті. Пресс-картаны беретін комиссияға қатысты депутат Нартай Аралбай да өз пікірін айтқан екен. Аты жөндері неге жарияланбайды, соны неге айтпайсыздар деген сияқты. Бұл сұрақты біз де қойып отырмыз. 19 маусымда мәжілістегі талқылауда журналистердің өкілдері де біраз уәж айтқан еді. Мәселен, Думан Смақов заңдағы нормаларды сынайтын 15 бетке жуық баяндама әзірлеп келіпті. Біз оның пресс-картаға қатысты айтқан бір сөзін қазір эфирге берейік деп отырмыз. Режиссер. Халықаралық сөз бостандығы рейтингінде Түркия 149-шы орында, Қазақстан 122-шы орында. Сонда біз кері тұрған елден үлгі алатындай не жағдай төнді басымызға? 2016 жылдан бері 2016-2019 жылдар аралығында Түркияда тұтқынға алынған журналистердің саны бойынша әлемде көш бастап алғашқы үштікке енген. Сонда біз алып тәуелсіз журналистердің бәрін қамалмақпыз ба? Әселім ханым, сіз не дейсіз? Менің сұрағым жалпы осы пресс-картаны мүлдем енгізбесе болмай ма? Егер пресс-картасызда ол аккредитация ала алатын болса. Бір ғана мәселе жа әлеуметтік мәселесін шешу үшін енгізіліп отырған нәрсе ме? Оны пресс-картасыз әлеуметтік басқа жолмен қорғауға болмай ма? Егер тұрғын үй бағдарламасы болатын болса, басқа бір әлеуметтік бағдарламалар болатын болса, журналистің жағдайын жасайтын пресс-карта ғана ма соған тіреліп тұр ма? Жоқ. Жауап берсем болады ма? Енді біріншіден Думан Мырзаның сұрағына жауап берсем, айтқанына. Біз тек қана Түркияның тәжірибесін қарастырған жоқпыз. Иә, қарастырдық. Өйткені бұрында бұл өте жақсы дүние болған Түркияда. Бірақ Еуропада да бұл пресс-карталар бар мысалы. Мысалы, Европарламентқа сайтына кірсеңіз, өз жерде жазылып тұр. Пресс-картаң болса, тікелей кіре бересің. Пресс-картаң жоқ болса, сілтеме бойынша аккредитация өтесің деп. Бізде осындай тетікті қарастырып отырмыз. Тек қана әлеуметтік тетіктер емес, енді қолдау емес. Бұл жерде біріншіден журналистерді осы кәсібилік мәртебесін көтеріп, оларға осындай жұмыс аясында жеңілдіктерді беру. Аккредитациясы өтіп, мысалы. Мен қосып кетейін осы жерде. Deutsche Welle арнасының бір тілшісімен сөйлескенімізде, олар да дәл осындай картамен жұмыс істейді. Мысалы, кез келген музейге, кез келген транспортқа, қоғамдық көлікке ол кісілердің я жеңілдетілген билеті болады, я мүлде тегін жүретіні бар. Қысқасы, шынымен де журналистің жұмысын жеңілдететін пресс-картаның мәртебесі өте қомақты. Салмағы бар. Кезектерде тұрып күтіп тұр бірдей. Ол әлеуметтік пакетке кіретін дүние. Сондықтан мүмкін сіз бекер бас тартып тұрған шығарсыз. Жоқ, бас тартқан емес. Соны жаңағы пресс-карта деген сөздің өзін әу баста дұрыс қабылдамай жатыр да журналистер қоғамы. Өйткені әу баста ол дұрыс түсіндірілмеді ғой деймін. Бәрі бірден соған шошынып қарап отыр. Пресс-карта деген бізді шектеп тастайды екен деген ұғым пайда болды да. Бас кезінде кейін уже шектеу болмайды дегендер алынып тасталып жатса, өзіңіз айтып отырсыз ғой. Сол себепті бұл пресс-карта ертең мысалы сіз айтып отырсыз, 3 жылға дейін пресс-карта ала алмайды, иә? 3 жылдық тәжірибесі жоқ. Ол журналист пресс-картасыз тіркеле ала ала ма? Иә. Сонда ол оның статусы қандай болады? Сен пресс-картаң жоқ, сен. Мен айттым ғой, бұл біріншіден қосымша тетік қой. Сол үшін мысалы біз не қалай ойлаймыз? Мына 3 жыл дедіңіз ғой. Ол университеттен шықты, дипломмен жұмыс істегісі келеді, жұмыс жасайды журналист ретінде. Іс-шараға барам десе мемлекеттік органда аккредитацияны өтеді, кіреді. Болды. Оған ешқандай шектеу жоқ. Ал 3 жылдан кейін ұсыныс пресс-картаға пресс-картаны алып аккредитация кіріп кете береді. Өйткені бұл 3 жылдың ішінде тәжірибе жинап уже маманды журналист болу. Енді оның механизмі әлі қарастыратын шығар. Мысалы, 3 жылдан кейін ол тәжірибе жинады, сосын комиссияға мысалы ол арыз жазама, ол қалай болады механизмнің өзі? Иә, әзірше механизмді қарастыру керек. Дана ханым, бұл шын мәнінде жаңа біздің Бақытжан Жұмабекұлы Базарбек әріптесім айтып отқандай, бұл талқылау кезінде қоғамда ашық барлығын бірдей жетпеді. Ашықты талқылау кішкене өз деңгейінде болмай қалды. Соның кейін түсініспеушіліктер көп болып жатыр. Шикілік көп сондықтан. Сонда жаңа сіз айтқан алғашқы кезде осы заң жобасының өзі 2-3 күн ілініп тұрды. 2-3 күн ілініп тұрды, соның кейін қайтып алынып кетті бұл. Көп ешкім қарап өрті. Үлгермеді. Журналистік орталарда ғана бір белгілі деңгейде. Сондықтан қоғам енді біз әріптестер, өзіміздің әріптестер, мәселенің айтып отқан жағы күдік күмәні дейтін ақыр пресс-картаға байланысты ұғымды кішкене әсіресе өзіміздің әріптестердің ортасында кеңейту керек.
Сонун енді әлеуметтік салмақта кішкене басын қарайтын сәттер бар. Енді 26-шы баптағы тағы бір мәселе 5-ші тармақтың 1-ші тармақшасы. Қазақстан Республикасының қоғамдық тәртібі мен қорғаныс қабілетіне нұқсан келтіретін күштік ведомстволардың беделін түсіретін ақпарат. Я жалпы күштік құрылымдардың беделін түсіретін мемлекеттік орган емес, сот анықтаған дұрыс шығар, біздің өз басым солай деп ойлаймын. Журналист ол өзінің жұмысын орындайды, ол ақпаратты анықтайды, және дәйекті дәлел келтіріп отырып, оны қоғамға жеткізуші. Сондықтан бұған да айтар уәжіміз бар шығар. Бірақ өкінішке орай, кешіріңіз, өкінішке орай соны журналист беделін түсірді деп қабылдайды ғой оны. Журналист бар ақпаратты береді дұрыс па? Бірақ ол жаңағы күштік құрылым ның басты жауап біз боламыз. Министрлік өкілі не дейді екен бұған? Енді дұрыс айтасыз, бұның бәрін әрине сот шешу керек. Сосын бұның бәрі талқыланады деп ойлаймын, иә? Әрине ол талқыланатын нәрсе көп. Енді бұл жерде мен мысалы тұтас бір жанрға қауіп төніп тұрған сияқты. Журналистік зерттеу. Журналистік зерттеу жанры бізде өте жақсы дамып келе жатқан жанрлардың бірі. Енді ақпарат көздеріне біз дәл осылай өзімізге қауіп төніп жүріп жұмыс істейтін болсақ, оны біз қалай жеткіземіз қоғамға? Оны олай болса, блогерлер фейк ақпарат ретінде жеткізеді. Тағы да таңдау тек қана осы. Сондықтан айтатынымыз осы. Енді егер осы мәселеде журналист сотқа шағымданатын болса, осы мәселеде өзінің құқығын қорғай ала ма? Қалай деп ойлайсыздар, әріптестер? Егер мынандай болып қала беретін болса. Жоқ, күштік құрылымдарға жалғыз өзі қарсы тұра ала ма деген сөз ғой. Жоқ, бұл жерде журналист дейтін бір жеке батыр емес қой. Бұл жерде журналист қоғамға адал ақпарат жеткізу, ақпараттық қарым-қатынас, ұлттың қауіпсіздігіне қатысты дүниелерде негізгі реттеуші күш журналистке енді көптеген бұл жерде бұл заң арқылы біз көптеген мүмкіндіктер беріледі әңгіменің ашығында. Бұл күздің күнгі жиыннан бастап енді үлкен талқылаулар, үлкен ұсыныстар біз сіздің студияңызға бір емес бірнеше рет келетін боламыз. Yeah, күзде біз кездесетін тұрмыз. Бірақ қазіргі екі жұмыс тобында қаралған мәселенің шетінің өзінде де біраз мынау еліміздің шекаралы өңірлеріндегі ақпарат тарату жүйесін реттеуге қатысты жақсы нормалар бар. Қазір енді сырттан бізден мынау мәселен кеген Нарынқол өңіріне барсаң ар жақтан Қытайдың ақпарат радиосын тыңдап қой, мынау Қордай жақта қырғыздық деген секілді, мына солтүстікте осындай жұмыстарды ретте, ол жерде тиісті сигналдар қою, сонғой мына ретрансляциялардың енді біздегі 20% еді ғой, соны біз осы норма бар 10%-ға дейін төмендетіп, сонғой шетелдегі осы Қазақстанда жұмыс істеп жатқан арналар кабельдік, олар 10% тәуліктің 10%-ын 24 сағат жұмыс істесе, яғни 2 сағатын осы Қазақстанда қазақ мемлекеттік тілде ақпарат беру. Осындай нормалар бар. Сонда журналистердің енді жұмыс істеу құқығына қатысты жаңағы күдік күмәнді 5 күндікке ұсынып отыр, оны 3 күн тіпті оны да қарастыратын нәрселер көп. Сондықтан мен ойлаймын, бұл әлі біз неше рет ораламыз бұл заңға. Жаңа сіз сөйлеңіз. Рахмет. Депутат мырза дұрыс айтады, бұл жалпы масс-медиа заң жобасында басқа да жақсы дүниелер бар. Оларды да ұмытпау керек. Мысалы, мына қаржыландыру, гранттық қаржыландыру тетігі. Бұл мүлдем жаңа тетік. Ол да әлемдік тәжірибе. Біз мемлекеттік тапсырыстан гранттық қаржыландыруға өтіп, бәрін ашық. Қандай-қандай жобаларды грантқа ұсынасыздар? Бұл жерде жүйе басқаша болады. Қазіргі таңда мысалы мемлекеттік тапсырыс беріледі ғой, ал ертең гранттық тетік аясында бақтар өзі ұсыныстарымен келеді. Бұған қоса конвергенттік журналистика дамуы мүмкін, өйткені ол жерде тек қана мысалы эфирде емес, әлеуметтік желінде әр жерінде бәрін қосып жоба ретінде түрлі контент әкеліп сол жерде көрсете алады. Бұдан басқа мына біздің ақпараттық қауіпсіздік мәселесі бар. Бұл сүр жабдықтар мысалы осы Триколор, НТВ плюс деген нелерді адамдар сатып алады ғой мысалы өздерінің қояды. Сонымен күресу үшін де жақсы новелла бар. Ол жерде осы отандық операторларды субсидиялау мәселесі мысалы. Сосын мына ескіру мерзімін өзінде былай талқыласақ, ол қазіргі таңда заңнамада жоқ мысалы. Бұл бізге де бұл новелла болып келеді. Иә, әрине әлемде де бір жыл, бірақ мүмкін депутаттар бұны қарастырып, мүмкін бір жылда жасау мүмкін. Өйткені ақпарат министрлігі өзі ең біріншіде бір жыл деп шыққан ұсыныспен. Бұдан да басқа көптеген мәселелер бар, енді сөзді көп алмау үшін. Сол үшін оларды да талқылау керек. Рейтинг мәселесі де көтерілген. Ол жерде айтып кешіріңіз. Рейтинг мәселесі өте маңызды, өйткені қазір неге дейсіз? Өйткені қазір тек қана 100 мың қоса ғой қарастырады. Ол жерде
адамдар, азаматтар көбісіне орысша контентті қарайды мысалы. А 100 мың минус қылса, қарасақ, ол жерде қазақ контенті көп көреді. Сол кезде біз оны қосып жасасақ, ертең рекламодательдер, реклама беретін ұйымдар, жарнама берушілер, олар әрине қазақ контентке де былай жақсылап бұрылады. Көрерменге түсінікті болсын, 100 дегеніңіз не жаңағы? 100? 100 мың адам қалады. 100 мың адам тұратын аймаққа people meter-лерді тарату, яғни өлшеуіш құралдарын, телевизиядағы қаралымды өлшеу. Сондықтан да біз көп жылдар бері осына түсіндіре алмай, жеткіз алмай келе жатқанбыз. Сондықтан да осындай сериалдарды көрген ғана рейтинг қып санаймыз. Я болмаса жаңағы бет шыртысып жатқан ток-шоуларды рейтингтің ең жоғарғы жағына апарамызды. Ұлттық құндылықтарды насихаттайтын, дәріптейтін бағдарламалар рейтинг соңында жүргеннен кейін олар қаржыландырусыз қалады. Бұл тағы да бұл ақпараттық қауіпсіздіктің тағы қолдан жасалған нәрсе. Қолдан жасалған нәрсе және соны өлшейтін таза монополиялық жек адамдардың бизнесіне айналған. Бұл сұрақты негізінде жаңа ақпараттық қауіпсіздік жағынан көтеріп келе жатырмыз. Себебі деген біздер қазіргі тұрғыда 100 мыңнан астам көлемі бар адамдар тұратын қалалардың барлығы 22 ғана қала. Қазақстанда қазіргі тұрғыда рейтингті тек қана сол 22 қалада ғана өлшейді де, бүкіл ауыл аймақ Қазақстанның 40%, 50% өлшемде жоқ. Сондықтан қазіргі тұрғыда министрлікте басқасы да ауылда, ауылды мекендерде адамдар не көретін, қандай бағдарламаларға қызығушылық танытатын қалайтынын біздер түсінбейміз де, білмейміз де. Әсіресе қауіпті нәрсесі Жанарбек мырза айтқандай, жаңағы біздер деген шекаралық аймақтарда ауылдар қазақстандық арналарды көремі. Радио бағдарламамен бірге. Оларға жете ме? Сонымен қатар олар жаңағы шетелдік арналарды қарап отыр ма, қарап отырған жоқ па, бізде мәлімет жоқ. Біз кіммен бәсекеге түсіп отырмыз ол жерде. Сондықтан бұл деген ақпараттық қауіп жағынан әсіресе қазіргі тұрғыда жаңағы біздің еліміздің айналасында қырғын нәрселер көп болып жатырған кезде бұл нәрсе менің ойымша өте күрделі нәрсе. Бұл сұрақты көтерген кезде министрлік басында қолдаған, жаңа Дархан мырза министр қолдап, бірақ өкінішке орай қаржы министрлігі қолдамай, ол заңнан алынып тастады. Қазір депутаттар қолдап жатыр бұл нәрсені. Бірақ дегенмен бұл жерде жаңағы толық сұрақ шешіліп тұрған жоқ. Жалпы жаңағы сол медиа өлшемді қолдау керек деген нұсқау еңіп жатыр да заңның ішінде. Бірақ бұл жерде біздер сұрап жатырғанымыз мемлекеттік тарапынан бұл деген ақпараттық қауіпсіздікке тікелей қатысы болғаннан кейін мемлекеттік тарапынан жаңағы ауылдық зерттеулерді қаржыландыру керек деген сұрақты көтерген. Сол нәрсе қолданбай тұр. Бұл да күрделі нәрсе, себебі деген нарықтың күшімен бұл рейтингті өлшеу мүмкіншілігі жетпей тұр нарық. Осы қатысты ұсыныс бар, Дана ханым. Бірақ жаңаған рейтингке байланысты енді бұл жерде заң жобасы бойынша рейтингті қайтадан өзі мына заң жобасын жасап шыққан мемлекеттік органның құзырына беріле ме? Немесе тағы бір бұрын жеке компаниядан болды, ол жеке компаниядан тағы бір жеке компанияға беріле ме? Осы мәселелер қазір таразыға түсіп тұр керек. Одан басқа телевидениеге қатысты өкінішке орай өзгерістер бар. Қазіргі тұрғыда бізде деген мысалға мына депутаттардың ұсынысымен негізінде жақсы ұсыныстар қосылып жатыр. Мысалға жаңағы қазақ тілді ақпаратты отандық телеарналардың ішінде 50%-дан 60%-ға дейін көтеру керек. 70-те 30 деп көрсетеді контент. 60%-ға көтеру керек деген соңғы ұсыныстар. Заң жобасында 60%-та 40 болып келді. Мынау алтын күнгі өткен соңғы жұмыс тобында Елнұр Сабыржанұлы бұны қайтадан 70-те 30 қып өзгерту туралы өзінің ұсынысын берді. Қазір осы деңгейге тоқтап тұрмыз. Бұл енді соңғы салыстырмалы неде нұсқауда мен қарағаным қазақ тілді контент 60% деп тұр, ал Қазақстанда дайындалған өнімнің пайызы 70% ол керек. Бірақ ол қай тілде болатын, ол деген ең соңғы версиясы сондай. Енді мынаған көшейік әріптестер. Бұл жерде негізінде біздер деген былай жалпы жаңағы тілді қолдаймыз деп, барлығымыздың патриотизміміз бар, жеткілікті, жаңа қазақ тілі дамыған барлығымыз қалаймыз. Бірақ бұл жерде бұл жаңағы көбейте салу, 80%-да қылтып жаза салуға болады, 90% деп те жаза салуға болады. Бірақ бұл өнімді жасайтын отандық арналар. Отандық арналардың енді бірнешесі мемлекеттік еместері өздерінің жаңа қаржыларын бөліп жасау керек. Бірақ өкінішке орай бізде деген нарық өте аз болғандықтан жалпы Қазақстанның телевидение бағытында жарнамалық нарықтың көлемі 35 миллиард.
Ол деген жаңағы сол рейтингте өлшенетін 20-дан астам қазақстандық арналар бар. Солардың арасында бөлінеді. Оның ішіне жаңа мемлекеттік арналарда қатысады. Сонда былай қарасаңыз, қазіргі тұрғыда коммерциялық арналардың, біздің жаңа дамыған коммерциялық арналарымыз, КТК болсын, 31-ші арна болсын, 7-ші арна болсын, олардың алып баратқанда ешқайсысын пайдасы жоқ, себебі деген біздер олармен күнделікті жұмыс жасап жатырғаннан кейін жағдайларын жақсы білеміз. Ал мына отандық өнімді өндіру үшін олар деген қазір 20%-30%-ға дейін өсіру үшін қосымша қаражат бөлу керек. Сосын екінші момент. Гранттың көлемі кішкентай, себебі деген мемлекеттік тарапынан бүкіл жаңағы телеарналарға да, интернет салаға да, барлығына қаржыландыруға бөлінетін, жаңағы коммерциялық бағытқа бөлінетін 4 миллиард теңге, ол деген шаруаны шешпейді өкінішке орай. Сосын екінші момент, біздер деген мына жерде интернетпен, мысалға отандық арналар қазіргі тұрғыда интернет саласымен қатты бәсекелесіп келе жатыр. Біздер деген жаңағы отандық арналар, қазіргі тұрғыда отандық арналар мемлекетке көзқарасы да жақсы, мемлекеттің жасап жатырған нәрселерін жақсы насихаттап келе жатыр, жалпы жаңағы халықты тәрбиелеуге жасап жатырған өнімдері өте өсіріліп келе жатыр, еңбектері де зор. Бірақ интернетте мысалға оларға қарсы жұмыс жасап жатырған емес, жаңа бәсекелесіп жатырған Мегаго бар, Netflix бар, басқасы бар. Оларға ешқандай жаңағы талап қоймаймыз да, біздер деген жаңағы жалпы мемлекетке лоялды арналарды алып келіп, жаңағы нормалармен көбейте береміз, баса береміз. Бұл тұрғыда біздер деген осы жаңа регулированиені өсіре берген сайын біздер деген бәсекелестікке қабілеттілігін төмендетіп жатырмыз. Бұл үлкен проблема. Екінші момент, сосын бізде жалпы айтамыз ғой, жаңа телеарнаны адамдар қарауын айтып келе жатыр, жастар интернетке кетіп жатыр деп. Мына нормамен біздер деген жаңағы Қазақстанның тепе-теңдікті сақтай аламыз ба? Біздер деген алып келуімізде жаңағы қазақ тілді өнімді көбейтсін деп талап қоямыз. Оған қаржылай ешкім көмек бермейді. Сондықтан олар жаңағы мысалға өздерінің бір мысалы ретінде 1 миллион теңгесі болса, оған дейін оған 5 бағдарлама жасап жүрсе, енді оған деген жаңағы 7 бағдарлама жасау керек. Нарық көшпегеннен кейін сол жаңағы бағдарламамен сапалары төмендейді де, сосын біздер жаңағы жастарды ары қарай интернетке итермелейміз де, сол қазіргі тұрғыда әйтеуір телеарнаны қарап отырған адамдарды біздер деген интернетке айдап жатырмыз. Жұмыс тобында бар ма? Бармын. Бар, Кемелбек. Бармын, пікірімізді айтып жатырмыз. Бірақ қазір осының бәрін қосу керек. Енді әріптестер, журналист ақпарат қауіпсіздігін айттық. Енді журналистердің өзінің қауіпсіздігі бостандығы жөнінде. Журналистермен бақ өкілдеріне қарсы құқық бұзушылық фактілер жайлы айтатын болсақ, мына графиканы эфирге беріңіздер. Әділ сөз. Сөз бостандығын қорғау халықаралық қорының 22-ші жылдық қаңтар-тамыз айлары аралығындағы жинаған мәліметі мынау. Бір өлім фактісі тіркелген, өлтіруге әрекет бір факті, бақ және журналистерді қорқыту 18, редакция және журналистерге шабуыл 27 рет жасалған, кәсіби міндетін атқаруға кедергі жасау фактілері 40, қамауға алу 15, 13 міндетін атқару кезінде, пікір еркіндігі мен сөз бостандығына қарсы айыптаулар 69 рет, жауап алуға шақыру 19, журналистің ізіне түсу 2 рет, цензура 1 рет, барлығы жиынтығы 137 факті тіркелген. Енді осыған байланысты, осы мәселеге байланысты масс-медиа заң жобасында не бар, не жазылды? Осыған байланысты масс-медиа заң жобасында болған, новелла болған. Біздің ұсынысымыз бойынша, біз мына қылмыстық кодекстегі бап бар, арнайы осы журналистердің қызметіне кедергі жасау бойынша. Соны біз бірінші жағын әкімшілік кодекске түсіріп, және оны кішкене нақтылап қайта жазуға ұсыныс бербедік. Сол кезде өткені қазіргі таңда мына статистиканы қарасақ, осы 5 жылдың ішінде қателеспесем 8-ге дейін істер ашылып, тек қана біреуі қазір сотта қарастырылып жатыр. Сонда біздің тарихымызда ондай жоқ. Осы біреуді осы қылмыстық бап бойынша біреуді жауапқа тартқан. Сол үшін оны қайта жазып, сараптама жасап, қайта жазып, әкімшілік кодекске кіргізіп, сол кезде журналистер ертең өз құқығын қорғау үшін, өз сөз кәсібилігін қорғау үшін ертең арыз жазуға мүмкіндік болатын еді. Өйткені қазір қиындығы ол қылмыстық кодекспен жалпы қиын да, енді ары қарай осы жауапқа тарту үшін. Соны біздің ойымызша сол жақсы ұсыныс деп ойлаймыз, бірақ оны да жұмыс тобында талқыладық. Бірақ жұмыс тобының өзі бұны қарастырып, одан былай айтсақ енді
бастарты деп айтсақ та болады. Енді мен ойлаймын, Дана ханым, жалпы бұл заң жобасында бұл мәселе қарастырылмаған. Бірақ мен өзім жеке журналист ретінде бір ғана нормамен бұл журналистердің жеке қауіпсіздігіне қатысты норма керек. Бірақ ол келесі жаңа КОАПта әкімшілік басқа заңдарға сілтеме жасай отырып, бұл жұмыс істейтін норма қажет деп есептеймін мен. Бұл негізі журналистің жұмыс істеуіндегі алғашқы шарт қой. Yeah, негізгі, сенің қауіпсіздігің, yeah. Сөзіңнің жететіні, бостандығы. Жаңа сіз келтіріп статистикалық жеті ғана әңгіменің ашығын айтатын болса. Тағы бір графикан берейік. Халықаралық сөз бостандығы индексіне. Халықаралық сөз бостандығы индексіне келсек. Мынандай графика әзірлеген едік. Биылғы жылдың 6 айында 180 мемлекеттің ішінде 134-ші орында екенбіз. 22-ші жылы 122-ші орында болғанбыз, 21-ші жылы 155-ші орын, 20-ші жылы 157-ші орын, 19-ші жылы 160-ші орында болған екенбіз. Осыған қысқа-қысқа өзіңіз комментарий беріп кетсеңіз осы графикаға. Бұл графика ойынша... Бар ма, жоқ па сөз бостандығы? Сіздің пікіріңізше, әріптестер, қысқа ғана эфир аяқталып келе жатыр. Сөз бостандығы? Иә. Yeah. Сөз бостандығы толыққанды бар деп айта алмаймын. Бар. Бізде деген осы рейтинг өлшеген кезде мен министрлікте болған кезде зерттегенбіз. Өкінішке орай бұл жерде тек қана журналистердің ғана құқығы туралы емес, жалпы жаңағы политологтары бар, басқа да жаңағы партияның мүшелері бар. Соларға қатысты көптеген жаңағы сұрақтарды байланыстырып не істейді. Сондықтан тікелей мысалға жаңағы журналистерге қатысты сөз бостандығы бар ма десек, мысалға жаңағы басында айтып бастадық қой, қазіргі ақпарат құралдары көп болғандықтан әр журналист өз пікірін айтуға құқығы бар, мүмкіншілігі де бар. Бірақ саясаттандырып барлығын бірге зерттегеннен кейін біздің деңгейіміз осы жаңа рейтингтердің ішінде үнемі төмен тұрады. Мысалға жаңа 22-ші жылы рейтингіміз кішкене жақсарғандай, себебі деген 21-ші жылы, 22-ші жылы әріптестерімізбен біздер рейтингті өлшейтін мекемелермен тығыз байланыста жұмыс жасағанбыз. Сондықтан сондай моменттер бар, ескеру керек. Жанарбек. Абсолютті сөз бостандығы дейтін жалпы әлемде жоқ, қайым. Бірақ салыстырмалы түрде алған кезде, мен Қазақстанда жалпы журналистерге тиісті деңгейде ақпарат жеткізуге жағдай бар. Жаңа Әселім ханым айтып отыр ғой, қарындасымыз. Толыққанды сөз бостандығы жоқ деп. Мен ойлаймын, өз Әселім мен бізде мәжілістегі журналист қой, парламент журналисі. Күнделікті жеткізем деген ойын жеткізіп жатыр, ішкі мәселемге қақпақ болып қоятын сұрақтары да. Азаттықтың да журналистері жүреді, бірақ сол ақпарат сол редакцияның жеке ақпарат құралдарының өзінің ұстанған саясатына байланысты шығар деп ойлаймын. Ал жалпы мен белгілі деңгейде шектеу жоқ деп есептеймін. Рахмет. Журналистика жол үстіндегі әдебиет. Бұл Оралхан Бөкейдің бағалауы. Аттың жалы түйенің қомында жүріп, еңбек ететін қауым ешқашан жұмысын бұлдап, жағдай жасауды сұраған емес, бірақ үнемі сұрайтын бір нәрсе бар. Ол сөз бостандығы. Сөз бостандығы біз үшін бос сөз емес, ол өріс, ол тыныс. Өрісің мен тынысың кең болса, әділеттілікте алғы шептен түспейтін еді. Біздің мақсатымыз осы. Қымбатты әріптестер, қаламымыз қарымды болсын, сөзіміз өтімді болсын. Аман есен болыңыздар.